Barlıktarına selim, Dastan Education kanalına hoş geldiler. Kanalga tirkelip koyduğunu unutmayınlar. Sonra bugün 6 sınıftık matematika fäninin 4090'a arnalgan tajribe jumusun taldoon bastaymız. Bastanmastan burun like basıp komentary jazıp koyduğunu unutmayınlar kanalga. Sonra birinci tapsırma, berilgender katarı 21 natural sandan turadı. Osu katarın kay sipattaması bölçek san bola aladı deydi. Asa, modası deydi. Мода деген ол жиі қайталанатын сандар, яғни 21-ді натурал сан болса, модасы да онда міндетті түрде натурал сан болады деген. Енді медианасы, медианасы яғни өсу ретімен немесе кемі ретімен қойған уақытта ең соңғы ортасындағы бір сан немесе ортасындағы екі санның қосып екіге бөлінісі. Бірақ бізде бір 21 натурал сан болғандықтан, ол кезде ортасында бір ақ натурал сан қалады екен. Екі шетінен 10-10 натурал сан тұрады, ортасында бір натурал сан. Онда бұл жерде бұл жағдайда медианасы да бүтін сан болады деген, натурал сан болады. Ал құлашы дегеніміз ең үлкен сан мен ең кіші санның айырмасы. Бұл жерде ең үлкенді ең кішісі натурал сан болғандықтан, олардың айырмасы да міндетті түрде натурал сан шығады. Ал арифметикалық ортасы бөлшек сан болуы мүмкін, немесе натурал сан болуы мүмкін. Нақты емес, сондықтан да арифметикалық ортасы ғана бұл жағдайда бөлшек сан бола алады. Яғни болуы мүмкін, может болмауы да мүмкін. Бірақ та мына үшеуі нақты натурал сан болады. Ал мына төртіншісі натурал сан болмауы мүмкін, яғни бөлшек сан болуы мүмкін. Сонда жауабына дыны белгілейсіңдер. Келесі екіншісі, тік бұрышты параллелепипедтің көлемі, бұл дейді таван қабырғалар 4 см және 5 см. Ал биіктігі h деп алсақ, бұл көлемнің h биіктігіне тәуелділік формуласын көрсетіңіз дейді. Яғни білесіңдер, көлем табу үшін таван қабырғаларын биіктігіне көбейтесіңдер, яғни ұзындығын, енін, биіктігін үш өлшем көбейтіндісі көлемді береді. Ал бізде ұзындығы мен ені, ұзындығы 5, ені 4 болғандықтан 4 көбейту 5 ол 20. Енді 20-ны, яғни биіктігі h-қа көбейтсек, көлем шығады екен. Сонда бізде С деген жауап деп келесіңдер. В тең болады 20 көбейту h деген. Келесі үшін жесеп, координатал жазықта y тең 0.15x функциясының графигін салыңыз дейді. Мына жерге салған жоқ, мен 10 жерге салып көрсеттім графигін. Яғни сендер бұл график салу үшін бірінші кесте толтырып алсаңдар болады, немесе бірден салсаңдар да болады. Сонымен егер кесте толтырсақ, x-тің орнына 0-ді берсек, 0 көбейту 0.15 ол 0 болады. 0-ден 0 дегендікте x-тің орнына 1-ді қойсақ 0.15-ті 1-ге көбейтсек ол 1 бола, 0.15 болады ол міне. 0 мен 1-дің арасы міне 0.15. Егер x-тің орнына 2-ні қойсақ, 2 0.15-ке көбейтсек ол 1 болады. Сонда y-тің мәні 1 міне. Немесе теріс мәні -1-ді қойсақ, 0.15-ті -1-ге көбейтсек, -0.15 міне кей. x-тің орнына -2-ні қойсақ, ол -1. Сонда графигі осылай болады екен. Енді бірден график салсаңдар болады, немесе кестен салып барып салсаңдар да болады. Бірақ бәрібір де бұл есепке 1 балл беріледі. График үшін. Төртіншісі, пицца кафесінде 2 апта бойы үйге жеткізген тапсырыстар саны тіркелген екен, мынандай заңдылықпен. Осы берілген сандар қатарынан өзгеріс құлашын, арифметикалық ортасын, модасын, медианасын табу керек. Өзгеру құлашы деген, немесе құлашы деп қана айтады, берілген сандар қатарындағы ең үлкен мән мен ең кіші мәннің айырмасы. Яғни ең үлкені 47, ең кішісі 32. 47-ден 32-ні азайтсақ 15, яғни өзгеру құлашы екен. Келесі арифметикалық ортасы деген барлық берілген сандарды қосып, неше сан берілген бізде, соған бөлеміз. Мына жерде 14 сан тұр, сондықтан бүкілін қосып 14-ке бөлеміз. Сонда ол бізде 39 арифметикалық ортасы екен. Ал бұл жерде модасы 37-ге тең, себебі ең жиі қайталанған сан 37 екен. 37 бір рет тұр, екі рет, үш рет. Ал қалған сандар үш реттен артық қайталанбаған. Ең көп деген осы үш рет қайталанған 37, сондықтан модасы 37 болады. Ал енді медианасы табу үшін берілген сандар қатарын өсу ретімен жазып алдым міне. Өсу ретімен жаздым міне. 37, 37, 39, 41, 42 деп 47 келді. Мысалы 37 3 рет жазылған, ондан 3 рет жазуымыз керек міндетті түрде. Енді байқап отырсаңдар, мына жағынан 6 сан, мына жағынан 6 сан қысқарып кетеді, ортасында сонда 2 сан қалады екен. Ол 37 мен 39. Егер ортасында 2 сан қалса, оларды қосып 2-ге бөлеміз. Сонда 37-ні 39-ға қосып 2-ге бөлсек, 38 бізде медианасы. Келесі бесіншісі, бұл жерде туристтің жүру графигі көрсетілген. Осы бойынша мына сұрақтарға жауап беру керек. Үйден шыққан соң 3 сағаттан кейін турист үйден қандай қашықтықта болды? 12 км міне. 2 мен 4-тің арасы 3, ол міне 12 км жерге жүрген екен. Қанша уақыт турист тоқтап тұр дейді? Міне ол 3-ші сағат пен 7-ші сағаттың арасы тоқтаған, яғни 7-3, 4 сағат тоқтап тұрған екен. Үшінші сұрақ, үйге 8 км қалғанға дейін туристтің жүрген уақытын табыңыз дейді. Яғни мына жерде үйге 8 км қалды дейді, яғни 12 км үйден алшақтаған. Енді 8 км қалса 4 км жол жүріп өту керек. Бұны 12-ден 4-ті азайтсақ,
ol bizde 8 bolup, mana 8de mine körüp otsaŋlar waqtı 8 bütün 10'dan 5, yani 8 ben 9'ın arasında tur ol. X oyunda qaraytın bolsaŋlar, sonra 8 jarım saat ötkenden keyin barıp, üyge 8 kilometr qalğan eken. Endi soňky sorag, birinci 2 saatta turist qanday jılanıqpen jürdi? Yani mine 2 saat bu kezde jürüp ötken jol 8 kilometr eken. 8 kilometrdi 2ge bölsek, 4 kilometr saat jıldamdıkpen bastapkı 2 saatta jürgen eken. Altıncı sorak, esep teңдеулер жүйесі құру арқылы шығарыңыз дейді. Есеп шарты бойынша алманы X, алмұртты Y деп алдым. Мен 3 кг алма, 2 кг алмұрт, яғни 3X қосу 2Y тең 1450. Егер 2 кг алма 4 кг алмұрттан 900 теңге арзан болса, яғни 2 кг алмаға, яғни 2X-ке 900-ді қоссақ, бұл 4 кг алмұртқа тең болады дейміз, яғни тең 4Y. Енді астыңғы теңдеуді 2-ге қысқартып жердім. Sonda 2y teng boladı, x plus 450 boldı. Endi osı 2y'nin orındağı x plus 450 degen männi üstündegi 2y'nin orına koydum. Sonda 3x kosulgan x plus 450 teng 1450 degen bir aynımalısı var, sızıqtı teng dep aldım. Arğa çeşken uaqtta x'nin männi 250 çıktı. Yani 1 kg almanın bağası 250 teng eken. Endi x'nin männi koyatın bolsaq, mana jerge, sonda 250 kosu 450 bol 700. Енді оны 2-ге бөліп жерсек, сонда Y тең 350, яғни 1 кг алмұрттың бағасы 350 теңге екен. Соңғы 7-ші есеп, бірінші айнымалының мәні 2 еселенген екінші айнымалының мәні мен 3 санның айырмасына тең дейді. Берілген тұжырым бойынша өрнек құрыңыз. Міне, бұл өрнек Y тең болады 2X минус 3, яғни бірінші айнымалы, ол Y айнымалысының мәні 2 еселенген екінші айнымалы көбейту 2X мәні мен 3 санның айырмасына тең, азайту 3. Birinci belgen sıraqqa cevap verdik, örnek kurduk. Şimdi, osu tavidilikke keste var, onun grafiğini salınız. Ne? Kestesi, x'in oranına minus 1 versek, 2 göğeydi minus 1 olma, minus 2, minus 2, minus 3 olsa, o minus 5 verir. X'in oranına 0'lı koysak, y'in minus 3 olad, x'in oranına 1'lı koysak, y'in mene minus 1 olad. Al mına, mene grafiğe. Ne? Minus 1'de, minus 5. Ne? Mena jayla, minus 1. O da 0'de, minus 3, mene. Минус 2 минус 4-тің арасында. 1-де 1. 1-де минус 1. Міне, 1 деген мына екінші клетка, ал минус 1 деген ол да міне астынан санағанда екінші клетка. Міне осылай график осылай болады. Енді сенер сәл басқандай болуы мүмкін сан мәндерін. 1, 2, 3 деп нақты балуларың болады. Ол бүгіндікке осы назарларыңа рахмет.